Әділ Ахметов, театр және кино актері, Дарын жастар сыйлығының лауреаты, халық сүйіктісі ұлттық сыйлығының иегері. Енді мен үлкен жанұяда өстім деп айтсам болады. Өйткені атам мен әжем, әкем мен анам бәріміз үлкен бір шаңырақтың астында тұрдық. Атаның да, әженің де, әкенің де, ананың да тәрбиесін көріп өстім десем болады. Енді өзімнің әкем Досыбай ұлы Ералы, ол кісі оңтүстік Қазақстан облысы Шардара ауданы Сүткент деген совхоздың 3-ші фермасында дүниеге келген екен. Киіз үйде 1959 жылы. 5 қыздың ішінде бір ұл болған әкеміз. Енді кішкентай кезінен өз әжем айтып отырады, енді мен әжем қолында өскеннен кейін әкемді көп айтады. Жаңағы кітапқа құмар болған, өте көп оқыған деп кішкентай кезінен. Содан әкеміз оқу бітіріп, мектепті аяқтағаннан кейін негізі журналист немесе осы өнер саласы актер болғысы келген екен. Бірақ енді ол кезде атамыз жаңа бір әулетке бір врач керек, бір доктор керек деп әкемізді медицина саласына қарай бағыттаған екен атамыз. Соны әкеміз Алматыдағы медициналық жаңа университетке оқуға түсіп, сол жерде анаммен танысып, анамда ақ халатты Абзалжан, сол жерде танысып, бір-бірімен жарасып, ары қарай жанұя құрған екен. 1979 жылы үйленген ата-анамыз. Менен үлкен екі әпкем бар. Одан кейін үшінші ұл болып мен дүниеге келгем. Мен туылған кезде атамыз бен әжеміз ауылдан келіп жаңағы қуанып енді өз әкеміз 5 қыздың ішінде бір ұл, менен үлкен 2 қыз болды. Соны енді ұл перзент дүниеге келгеннен кейін қуанып жаңа Алматыға келіп немересін көрсе, менен үлкен әпкелерім жағы атамызды жатырқап кішкене не қып қалған ғой, танымай былай. Содан атамыздың көңіліне қатты тиіп, сол 1985 жылы, ол кезде ары бері ешкім қонбайтын кез, сол кезде атамыз ауылды тастап Алматыға, қалаға көшіп келген екен жаңа мен туылған жыл. Содан жаңа үлкен жанұяда бірге өстік. Атам Жұманұлы Досбай, жастайынан мал баққан кісі. Жемісі, жаңағы өзінің еңбегінің жемісі нәтижелі болып, сол кезде енді қойшылардың ішінен де депутаттыққа сайланды ғой. Сондай лауазымға дейін көтерілген. Өзі ауылда мал бағып өссе де өте өнерге жақын болған атам. Жаңағы сол ауылдың бет ашатын адамы, асабасы деген секілді. Суып салма ақындығы да болған өзінің. Және мына прогресске, жаңалыққа өте құмар болатын. Менің актер болуыма да бірден бір себепкердің өзі атам деп ойлаймын. Өйткені мен 6-шы сынып оқып жүрген кезде біз атам, әжем, жақсы әжем үшеуміз бөлек шықтық. Қалаға, мен қалаға оқытамыз деп Алматыда, біз Қалқаманда қаланың сыртында тұрғанбыз негізі. Содан қалаға көшіп, сол жерде әділ қалада оқысын деп сол жылы маған видеокамера сатып алып берді. Ол кезде видеокамера деген екінің бірінде жоқ, кәдімгідей бір машинаның құны тұратын ол. Сол кезде атамыз бұл керемет дүние екен деп, Перизат деген үлкен әпкеміз жаңағы араб елдерінен ол кезде зат таситын. Сол кезде камераға атамыз заказ беріп, камера алдырып, осы камераға түсірілсе мынау бейне таспалар сақталады ертең, болашақ ұрпақ көріп отырады деп қаз кейде сол атамның сол ісіне таңғалып отырмыз. Өзі де бір жылдай сол камераға түсіп қалды атам. 97 жылы дүниеден озды. Сол камерамен біз әртүрлі бағдарламалар түсірдік өзіміз үйде. Ол кезде жаңа 77 күн деген бағдарлама бар. Театрлардан Бауыржан шоу жаңағы. Сол Бауыржан шоу 77 күнді көреміз, өзіміз әртүрлі образдар құрап, шалдың, кемпірдің образын жасап, үйде түсіріп, ініміз бар, әпкеміз бар.
әпкем түсіреді, ініміз екеуміз ойнаймыз. Содан актерлыққа деген бірінші алғашқы қадамдар сол кезде басталды. Оның үйдегі ата-анамыз көріп, туған-туыстар көріп, жаңағы біздің дайындағандарымыз. Әр жексенбіде бағдарлама дайындап отырып, көрсетіп отыратынбыз туған-туысқандарға. Содан әкемізде көрген болу керек енді. Актер шықса болады екен деп. Содан мен кейін актерлық жолды таңдаған кезде әкем қарсы болған жоқ. Бірден құбақып деп, анам екеуі де ақ батасын берді. Жалпы енді әкем медицина саласында болса да, өнерге жаңа айттым ғой, өте жақын. Мына әсіресе театр саласына. Театр аман дейді ғой. Жалпы біздің Қазақстандағы барлық актерларды кезінде қара шаңырақ, мынау театрдың іргетасын қалаған актерлардың барлығын, жазушылар, драматургтар, осының барлығын әкем кәдімгідей кез келген театр сыншысынан артық білмесе кем білмейді. Сондықтан да әлі күнге дейін біз маған бағдар беріп отырады. Және де жаңағы өткен тұлғалардың, мысалы Әзірбайжан Мамбетов деген секілді, жаңағы Шәкен Аймановтардың кітаптарын өзі оқып болғаннан кейін жаңағы бізге оқуға беріп қояды. Және де әкемнің ерекшелігі, бірден бетке жаңағы айтпайды, сен мынаны істе, мынаны істеме, мынау болады, мынау болмайды деп олай айтпайды. Енді көбінесе қазір байқаймыз ғой, әкеміз жалпы өте астарлап сөйлейді. Ақыл айтса да, басқа қылса да, тіпті жұмыс тапсырса да, мысалы үшін таңертең тұрған кезімізде бұрын, мен енді жаңа айттым ғой, қалқаманда өстім. Қалқаман қаланың сырты, қалаға да жақын, ауылға да жақын. Сонда ауыл мен қаланы қатар көріп өстік. Өйткені қалқаманда бізде үйде малдар болатын, қойымыз, қойларымыз, жаңағы сиыр болады, жылқы болатын, тауықтар деген секілді. Агородымыз бар. Және қалаға да жақын, арасында қалаға да шығып кетеміз. Паркке жаңағы ары бер. Сонда әкеміз мысалы таңертең ұйқыдан тұрып жаңағы агород жаққа бара жатсаң, сол кезде бір метр, екі метр шарш квадрат метрді аударады күрекпен. Сон күрек сөрге тастап қояды. Ары қарай ол не деген сөз? Ары қарай соны аударып кетуің керек деген сөз. Ол кісі айтатын әрқашанда істі айтқызбай істеу керек деп. Адам біліп тұру керек, сезіп тұру керек деп. Сол кезде жақсы болады деп. Және де ешқашан бір енді ерекшелігі бізді ұрмаған. Анам да, әкем де ешқашан қол көтермеген. Бұл жерде енді анамыздың да бір ерекше тәрбиесі бізге берген. Әкеміз ұрмайды, соқпайды, тіпті дауыста қатты көтермейді. Бірақ өте сұсты түрәлпеді әкеміздің. Сонда анамыз, анам да, әжем де, әкеміз айтып бізге қорқытатын. Әкең біліп қоймасын. Біліп қойса аямайды. Енді мен айтпай қояйын, жарайды осы жолы. Өзің ақылдысың ғой деп кішкене кейде артық кетіп қалсақ, солай бас қоятын әкеміз арқылы. Енді кейін қалаға кеттік. Әжем, атам үшеміз. 97 жылы әкеміз, атам қайтыс болғаннан кейін әжем екеуміз ары қарай тұрдық. Мектеп бітіргенше, кейін академия бітіргенше әр аптада жаңағы ата-анама барып тұрам. Әр сенбі, жексенбі. Сол кезде күнделік тексереді, жаңағы дәптерлерді тексереді дегендей. Кәдімгідей тексеріп тұратын. Кейде ойлаймыз, егер де сол кезде сол кісілердің сондай қадағалауы болмаса, ол кісілерден егер аяқ тартпасақ, мүмкін басқа жолға түсіп кетермек. Өйткені біздің кезімізде қалада өте жаңағы қалай айтсақ болады, мынау кішкене қиын заман еді ғой. Бір кітап үш оқушыға деген секілді, көбісі сабақ оқымайды. Одан кейін базарда жұмыс істейді әркім әр жерде, жаңағы тәрбиенің де кішкене ақсап жатқан кезі. Бірақ сол кездерде мынау әкемнен аяқ тарту, сол қорқыныш бұрыс жолдарға мен жібермей қалды. Балалармен кейде кетіп қалайын деп тұрған кездерде еске түсіп кетіп, әкеңнің сұсы содан бір әйтеуір жүректе бірдеңе жібермей тұратын ары қарай. Кейін өсе келе де өнер жолына түскеннен кейін де
әкем зар қашанда өзінің ақылын айтып отырады. Астарлап болсын, біреу арқылы, жаңағы біреуді мысалға келтіре отырып айтып отырады. Мысал үшін, өткен күндерден біреулердің оқиғасын айтып отырады. Мысалы, арақ ішпесен, темек тартпа деп бетіңе айтпайды, бірақ біреулер арқылы айтады. Бұрын бір актер өткен екен осындайды, осындай. Бірақ енді мықты ғой десек те жаңағы сәл ішіндікке жақын болып, біреудің жаңағы жан-жағының қошеметіне қаттырақ дандайсып, содан ішіп, ақыр соңында өмір тарихы осындай болып кеткен екен деген секілді осындай мысалдармен өзінің ақылын, тәлім-тәрбиесін беріп отыратын. Мұқағали Мақатаевтың бір өлеңі бар ғой жаңағы. Екі ана тербеткен ұл едім мен, екеуінің айырылдым біреуінен деп әжесі қайтыс болғанда еңіреп отырып шығарған өлеңі бар екен. Сол секілді менде екі ана тербеткен, екі ана еркелеткен ұлмын. Өзімнің анам әрине дүниедегі ең жақын. Және де мені бір жасымнан бастап өзінің бауырына басып өсірген, осы өнер академиясын бітіргенше жігіт болғанымша әжем Бошан қызы Жақсыгүл. Сол кісінің ертегілеріне қанып өстік десек те болады. Мына алпамыс жырды жатқа білетін. Оны қайта-қайта айтса да жаңағы ертегі тыңдаудан шаршамаймыз, қайта-қайта айттыратынбыз. Және жол көп жол жүретінбіз атам әжем үшеміз. Әжем өте ширақ болатын. Атам жаңағы кезінде екі аяғы бірдей сынғаннан кейін кішкене таяқ сүйеніп жүреді. Сол кезде жаңа барлық сөмкелерді бар, басқаны бар, әжем көтеріп жүретін. Және мен қолтықтап жүреді жанына. Пойызға мінсек те жаңа атам астына жатады, әжем екеуміз үстіне шығып, үстінде жатамыз бірге. Сондай бір әбжіл, жеңіл адам еді әжем. Жаны жанатта болсын. Енді ол кісі тағы бір ерекшелігі маған мотивация бергені. Өте өнерлі адамдарды жақсы көретін. Теледидар қарап отырған кезде жаңағы Мейрамбек Беспаевтарды, Тоқтар Серіков, Бейбіт Сейдуәлиева, солар үшін уайымдап, бұлар қашан үйленеді деген секілді кәдімгі нағыз өнердің фанаты болатын. Және де ақындар айтысын өте жақсы көретін. Біз атам әжем үшеміз ақындар айтысынан қалмайтынбыз. Кейін әжем де өте жақсы көреді. Және теледидардан біреу шықса жаңағы ой керемет, мінекей осындай жаңағы ұлды дүниеге алып келген ата-анасынан айналайын деп айтып отыратын. Сол кезде біз де ойлайтынбыз, мен де ертең бір шығып жатсам, әжемді бір қуантсам деген секілді. Сол ойлар әрине адамға күш қуат береді. Және де бізді де өнерге бір табан жақын еткен сол әжемнің де тәрбиесі бар деп білем. Және де ол кісі үйге қонақ келгенде өте жақсы көреді. Мен достарым алып келсем, мысалы, группалас бірге оқитын. Сол сәтте бірден тамағын, шайын бәрін дайындап, бұл балалар сырттан келді ғой. Общежитие тұратын достарымыз бар, группаластарым. Солардың бәріне тамағын дайындап, шайын дайындап, төсегін салып беріп, солардың әнін тыңдап, бір марқайып жасап қалатын. Сол балаларды алып кел деп маған әрқашанда. Енді әжем 2007 жылы мен өнер академиясын бітіргеннен кейін бір жылдан кейін өмірден өтті. Менің енді ең бірінші жұмыстарымды көріп қалды ол кісі, Аллаға шүкір деймін. Ең бірінші қымызхана бағдарламасында шыққанбыз біз. Сол кезде әжем соны жібермей жаңағы інілеріме видео жаңа кассетаға бастырып алып, үйде оны қайта-қайта көріп одан кейін де. Одан кейінгі көрген фильмі менің тұңғыш кином Дамир Манабайдың Кек фильмін. Әжем ол кезде таяқпен әрең жүріп қалған кезі, сол кезде Республика сарайына барып, премьерасын сол жерде тамашалап, бақыттан бас айналып, көзіне жас алып бір қуанған сәт әлесінде. Өз анама келетін болсам, Жұмағали қызы Тілшат анам. Анамыз өте бірінші орынға әкемізді қоятын кісі әрқашанда. Ата-анамыз әрқашанда аман болсын дейміз. Және бұл дүниеде енді ата-анадан асқан адамға жақын адам жоқ. Оны бәр жерде де айтылған. Сондықтан да тек ата-анамның саулығын тілеймін әрқашан.
және көңілдері қош болса екен деймін.